Дүбір түрк әлемі көстіккен көшпенділер ойнының екінші күні басталды. Дүниежүзілік дүбірлі додада бүгін қатысушылар спорттың жеті түрінен сынға түседі. Бәсеке басқаланың бірнеше нысанында өтіп жатыр. Дәл қазір жарыс алаңынан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан тікелей эфирге қосылуға дайын. Кәмшат, қайырлы күн. Бүгін жарыс жолына кімдер шығады? Кәмшат. Қайырлы күн, аяулым. Бүгін қатысушылар жеті спорт түрінен сынға түседі. Нақтырақ айтсақ, көкпар, дәстүрлі садақ ату, аударыспақ, қол күрес, асық ату мен қазақ күресінен бәсеке басталды. Көкпардан 9 мемлекеттің спортшылары өзара мықтыны анықтайды. Бұл спорт түрінен барлығы 104 спортшы қатысып отыр. Сайыс дәл қазір Қазанат ипподромында өтіп жатыр. Көпшілік асыға күткен шараны тамашалауға арнайы шетелден аттерлік келген жанкүйерлердің қарасы қалың. I feel so happy. Біз Франциядан келдік. Кешелі бері ойындарды тамашалап жүрміз. Жарыстың бәрін көріп үлгеруге тырысып жатырмыз. Алған әсерімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Алдағы 5 күніміз тамаша өтейін деп тұр. Бәсекеден бөлек, бұл маңда этно ауыл құрылған, көшпелі қазақ ауылын бейнелеген аумақта әр өңірден киіз үйлер арнайы тігілген. Мұнда олардың табиғаты, қасиетті жері мен салт-дәстүрі дәріптеліп жатыр. Ұмыт болған ұлттық құндылықтарымызды да жаңғыртуды көздеген шеберлер де осы алаңда жүр. Диірмен тасын ата-бабаларымыз бұрынғы кезде осындай тарыны, бидайды салып, өстіп, диірмен тасымен жаншып, езіп, ұңғылып, нан қылып, өзінің азығына пайдаланған. Апта бойы дүйім елдің назары Астанадағы осы дүбірлі додада болмақ. Биылғы 5-ші бәсекеге әдеттегіден өзгеше дайындалыпты. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, қатысушылар санында жылдағыдан көбейген. Биыл 89 елдің спортшылары өзара мықтыны анықтап жатыр. Менде бар ақпарат әзірге осы. Аяулым, сөз тізгіні өзіңде. Жақсы, рахмет. Спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан болды.